Kürmetli kalamtordagı toraptastar, sağ salamat jüzsüzdör mü? Sizlerge Nurarka konsertik şektevli serittigi men Şinjan Telemedia serittig adınan jalındı sälem. Şuaktı köktemge ırsala gelgen säwir ayı barşamızga әсем ән әуенімен şattık silap otur. Kazakstan'ın halk artisi, küllü әлемге атымашқор ән жұлдызы, Kazak'tan mandayına bitken öner kayratkeri Roza Rımbayev'tin dausı tağı da әсем қала Үрімжіде қалыптайтын болады. 23-ші сәуір, Үрімжідегі халық сарайы. Жергілікті уақыт сағат 7:30-да сізді Роза Рымбаеваның ән кеші күтеді. Тағы сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Роза Рымбаеваның әншілік өнерінің деңгейі жөнінде нелерді тілге тиек етуге болады деп қарайсыз? Жарайды. Роза Рымбаева 1974 жылы Прагада өткен Алтын Прага сыйлығының иегері. Сол жылы біздің қазақтың маңдайына біткен Роза бүкіл әлемге өзін паш етіп, әншілік өнерін паш етіп отырып, халықаралық үлкен медальді еншіледі. Міне содан бастап қанша жылдар өтіп келеді, Роза өзінің розалығы мен әншілігі мен қазақтың маңдайына біткен бір қаратор қызы ретінде танымал болып келеді. Розаның әуені қандай деңгейде деп сұрасаңыз, мысалға ол ең алдымен ол үлкен сахна иегері. Сахнаның бүкіл сахнаны өз меңгеруінде ұстай алады. Оның ол ұстайдағы себебі де ол алдыменен Қазақтың үлкен өнер мектебінде білім алды. Мысалға театр саласында ол әншілігіменен танылды. Осы салаға ол театрмен келді. Өзінің әншілігін қоса дамытты. Ал эстрада, Қазақтың сол кезде эстрадасы енді ғана бас көтеріп шығып келе жатқан кезде Роза Рымбаева осы үлкен тізгін ұстады. Сонымен Роза Рымбаеваның дауысы Қазақ сахарасында, қаласында, әлемнің бар жерінде шарықтай бастады деп қараймыз. Енді оның жаңа айтып отырмын, сахраны қалай меңгере алады дегенін айтып отырмыз. Бұл неге, не үшін дегенде оның әлгі жаңа айтқан театр саласында үлкен білім алып отыр. Сахнада өзін қалай ұстауды, қалай бейнелеуді. Мысал, әнші деген ең алдымен ол әнді жақсы бейнелеу керек. Бұндағы сөзі бар, оның эмоциясы дейміз, мына көңіл күйін бейнелеу. Әннің өзінің мінезін дәл өз шегіне жеткізіп отырып орындау деген сияқты заттарды өз ішіне қамтып отырады. Мысалға эстрада деген бұл сол кезде бізге жаңа келе бастаған бір өнер саласы болды. Эстрада деген жалпы халыққа ең қарапайым тілмен айтқанда жалпы халыққа бірдей керемет естілетін барлық адамға жағымды бір әуен деген сөз. Немесе қазақшада тоңсу дейді ғой. Ең тілге өте не дейміз әлгі тілге жеңіл. Есту құлаққа жағымды, осындай адамның сезімін ең қарапайым әдіспен жеткізу түрі деп қаралатын. Бірақ оның да өзінің қыры мен сыры бар. Оны меңгере алған адам осы Роза Рымбаевадай-ақ болады деп ойлаймыз. Сол себепті ең алдымен орындаған әндерінің бірі Ата мекен болды. Ата мекен деген әнімен жүнгі дағы осы елімізде қазақтарға таныс бола бастады. Содан кейін біздің ішімізде көптеген қарындастарымыз, әншілеріміз осы Ата мекен әніменен Роза Рымбаев болғысы кеп ән шырқай бастады. Бізге де біздің қазақ осы ағаларымыз болсын, қазақтың осы өнерпаздары болсын, барлық осы Ата мекен әнін естігеннен кейін мынандай деңгейде үлкен бір әннің бар екендігін, осындай әнді шырқауға болатындығын сезіне бастады. Ал мінекей содан қазақ өнер саласында көптеген Роза Рымбаеваның сіңілілері артынан ере бастады. Інілері ере бастады деген сөз. Роза Рымбаева халықтың күткен мына сонда сусындап келген әлгі тілегінен шығады деп ойлаймыз. Шыға алды деп ойлаймыз. Неге десеңіз, оның орындаған халық әндері болсын, мейлі жаңадан шыққан туындылар болсын, оларды барлығын өзінің шегіне жеткізіп, әр бір өзінің критикасына шейін жеткізіп айта алды. Барлық өнердің жүректен шығарып отырып, жүрекке жеткізе алды.
Бул ән дегениңиз жүрөктөн чыгып, тагы бир жүрөктү элжирету керек. Сонда ол тыңдарманнын кулагынын айызын кандыруу керек. Сол кезде ол нагыз әнші болот. Ал Роза Рымбаева әнекей сондай бир қазақтын жақсы керемет әнші қыз деп ойлаймын. Оның бұл сахнада айтқан әндерінің көбі қазақтың халық әндері, патриоттық әндер, қазақтың осы балаларға тәрбиелік ролы бар әндер. Мысалға бүкіл қазақтың ойында айтылатын сөздердің барлығы қамтыған ән текісі бар әндерді шайқап келді. Оның репертуары дейміз өте кең болды. Дауыс көлемі де үлкен болды. Немесе диапазоны кең болды деген сөз. Оның ең төменгі дыбысымен ең жоғарғы әлгі шарықта айтатын жерлерінің барлығы халықаралық деңгейдегі біздің Роза Рымбаеваның дауысы деп көрсете алатындай дәрежеде айтты. Соның үшін біздің үлкен мақтанышымыз. 1989 жылы Роза Рымбаева осы Үрімжіге келіп, осы концерттік бағдарлама сапарда болып келіп, дауысын естігенде бүкіл Үрімжідегі халық дегеніміз лек-легіменен кешке таласып кірген болатын. Роза Рымбаеваның нағыз әншілік дауысы, оның кең диапазонды, әрі тұлғалы, бір түрлі болып халықтың назарында қалды деген сөз. Соның үшін біздің Роза Рымбаевамыз нағыз қазақтың әнші бұлбұл қыздарының бірі деп қараймыз. Соның үшін бұның әрине Роза Рымбаеваның әншілік кешін көру барлығымыздың міндетіміз деп те қарауға болады. Нағыз осы мына жекелік жеке бір серіктіктердің шақыруымен арнаулы концерттік сапармен шақырылуы осы жолы болып отыр. Енді осы жолғы келу енді басқаша бір қырымен келген отыр деп қараймыз. Неге десеңіз халық соншама жылдардан бері дауысын сағынып та қалды, өзін де сағынып та қалды деп отырмыз. Иә? Енді қазір оның репертуары дейміз, оның анау әншілік мазмұндарының ішінде тағы да біз естімеген жаңа әндер бар шығар, жаңа сыйы бар шығар дегендей осындай үмітпен күтіп отырмыз. Есімбек аға, сіз қарапайым тыңдарман ретінде Роза Рымбаева жөнінде нелерді білесіз? Енді ең алдымен Роза Рымбаеваның әлемдік деңгейдегі үлкен әнші екенін білеміз енді. Онан кейін Роза Рымбаева мына Роза Рымбаеваның енді кейбір тұрмыстық жай тұрмыстағы нәрселер жөнінде айтар болсақ енді. Иә, айтайық. Роза Рымбаева 1957 жылы 28 ақпанда Қазақстанның Семей облысында дүниеге келген екен. Сонан жаңа жоғарыда Бағдат ағамыз да айтып жатыр. Жастайынан, кішкентай кезінен осы өнерге араласқан, өнердің үлкен биігіне қанат қаққан деп. Роза Рымбаева 20 жасында Қазақстанның еңбегі сіңген әртіс дейтін атаққа ие болды. 29 жасында Қазақстанға еңбегі сіңген халық әртісі дейтін үлкен атаққа ие болды. Осына қарағанда Роза Рымбаева енді жаңағы атақтар енді менің өзімнің білуімше мейлі советтік үкімет тұсындағы Қазақстан болсын, мейлі қазіргі кездегі тәуелсіздік алған Қазақстан болсын, ең биік атақтар болса керек осы өнер жұлдыздарына берді. Онан кейін Роза Рымбаева бұл тек Қазақстанға ғана әйгілі өнер жұлдызы емес. Қырғызстанның да, Өзбекстанның да еңбегі сіңген өнер қайраткері. Россияда да атағы жоқ. Россияда енді кезінде кеңестік одақ кезінде болған. Кеңестік одақ кезінде. Жоқ, әр жылы бар екен. Әр жылы. Москвада. Әр жылы өнер кешінде. Роза Рымбаева әрине алдымен әлемдік деңгейдегі үлкен әнші. Онан кейін кино әртісі. Әртіс. Жоғарыда негізгі мамандығы да сол. Бағдат аға жоғарыда айтты. Мамандығы. Сахнаға шыққанда сахнаны бірақ меңгеріп алады деп. Осыған да үлкен әртістік күш керек. Қанша дауыс жақсы болғанмен мәселе, сахнада тұрып әндігін айтып түсіп кетсе оның мына тыңдарманды көрерменді баурауғандай бола алмайды. Сонда Розаның бойында үлкен әртістік баурағыштық қуат бар. Роза Рымбаева, сіз Қазақстанда үлкен концерттер мүлде болмайды. Онсыз концерт өтпейді деңіз сіз.
Al endi үлкен жиналыстарда, сондай мемлекеттік үлкен жиналыстарда және ғаламдық үлкен жиналыстар егер Қазақстанда болатын болса, о розасыз о сахна ашылмайды. Мына нені білуге болады? Сөз жоқ, Роза Рымбаева Қазақстанның былай тұтқанда мемлекеттік бір періштесі сияқты. Мен солай түсінем. Өзі розасыз концерт, розасыз ол ата аталмай ешқандай үлкен қимылдар дың басталуы мүмкін емес. Сондықтан бұл Роза Рымбаева мысалы Қазақстан бір символ ретінде мемлекеттік үлкен символ ретінде қаралады. Жақсы көретін жағы халықтың оның барлық адамға деген мейірлі, отан сүйгіштігі, халықты сүйгіштігі, оның ген бауырмалдығы, сахнаға шыққандағы оның сонда сыңғырлаған керемет күн не дейміз, гүл жайнаған алғы күлкісінен халықтың үлкен бір несі шығып тұрады. Қазақ халқына тән үлкен жақсы мінез шығып тұрады. Сон үшін мен оны қазақ халқының бір символы ретінде, Қазақстанның символы ретінде, әрине Қазақстанның бір періштесі ретінде халықараға паш ететін бір жағы бар. Енді жақында осы міне 2-3 күннен кейін осы районымызда кеп мына үлкен концерттік залда халық сарайында осындай концерт кеште болмақшы екен. Оны әрине осы районымыздың жер-жеріндегі көрермендер, тыңдармандар аса күтіп отыр. Асықсаң жақсылық асық дейді. Бұл жағынан енді қазір. Оны енді жалпы көру басқа. Енді жаңада айтып отырмыз ғой. Розаның кешіне не үшін асығамыз? Негізінен Розаның әні шынайы дауыс. Нағыз қалың диапазонында кең. Жоғарыда биікке шырқай да алатын, төменге құлдырап та түсе алатын, құлдилап түсе де алатын. Ал орта дауысы сондай жағымды кең тыныспенен орындалатын. Эстраданың әншілерін әдетте біз білеміз ғой. О әншілерде көбінше аз ғана дауысы менен дыбыс ұлғайтқышпен ұлғайтып қана айта береді. Ал Роза Рымбай ондай емес. Нағыз өзінің Алла берген дауысы менен шырқап жөнеледі. Ол оның үстіне Розаның мына қазақ әндерін әншілік өнеріндегі осы эстрадалық осы ән сипатын мынау еуропаша әншілік қауыммен бір өте жақсы жымдастыра алуында. Ол өзінің өнерінде, үйренген өнерінде барлығын осы салаға жинақтап өте тамаша әйгілік бере алған әнші. Оның ән текстінде халыққа өте жақсы жеткізіп береді. Әрбір сөзін ән айтқанда біз нені айтып жатқандығын жақсы түсінеміз. Ал біздің де кейбір әншілеріміз бар, не айтып жатқанын білмейміз. Сахнада өзімен өзі болып жүреді, сөзін де түсіне алмай қаламыз. Кейде сонда жетіп болады ғой. Ал енді Розаның әндері тек сөзі бірден анық. Қандай таспаға алынған болсын, мейлі ол фильмге алынған болсын, бірден естігенде қандай сөзді қалай айтып жатқандығы бәрі естіліп тұрады. Оның кейін тілде ешқандай бір әлгі мүкістік дейміз ғой, немесе орысшаға ауып кеткен, басқа тілге ауып кеткен жағында көргені болмайды. Нағыз қазақтың қара тілімен сөйлей алады деп түсінеміз. Даму аға, Роза апайдың ән қорында сіздің де атыңыз аталып жататын жағы да бар екен, соны білгіміз келеді. Бұл енді әдеттегідей айтқанда мен үшін үлкен мақтаныш. Осыншалықты әлемдің деңгейдегі үлкен өнер жұлдызының назарын бөлу, оның репертуарларына бір көрейік болса да өлеңім қосылу үлкен абырой. Енді Роза туралы жаңа мына екі ағаң айтып кетті. Жалпы тарихы туралы, өнердегі үлкен деңгейі туралы айтып жатыр. Мен де сол кішкентайымнан осы кісінің өнерін радиодан тыңдап, осы кісідей шіркін-ай бір өнер жұлдыздары болса бізде де, мына жұмбақ қазақтарында да осындай бір өнер деңгейі болса деп ойлайтынбыз. Әлі есімде сол бізге телевизия жалпыласпаған кезде, радионы жаңа-жаңа елдің қолына енді тие берген кезде біз
Kazak Radyosu'nu tındaydıkımız. Sol vaxtta Kazak'tan köp diktorlar Әнуарбек Байжанбаевтың дауысынан жаңа Бағдат аға айтып отырған бір сыйлығын. Сол кезде мөлшері 70-ші жылдардың ортасы және 74 мынандай дейді. Болгариядағы үлкен өнер бәсекесінде Қазақтың 19 жасар қарагөз қызы Роза Рымбаева Вашингтоннан, Лондоннан, Токиодан және де ұлы астаналардан келген әншілердің көздерін бақырайтып тұрып алтын әрпей сыйлығын жеңіп алды дейді. Әрпей ма, программа? Әрпей, әрпей. Алтын әрпей сыйлығын жеңіп алды дейді. Осы арқылы бүткіл дүниеге аты шықты. Сондағы айтқан әні жаңағы Сейдолла Байтерек марқұм эстраданың көшбасшысы, композитор сол кісінің әлия әні. Одан ары қарай Кеңес Түйшекеевтің Еркеледің сен, домбыра туралы баллада, Туған ел, Сосқылды атақтан деп дүниеге келді. Мүмкін осы жолы сол шығарма жаңағы өзінің шығармасының ішінде, шығармаларының тізімдігінің ішінде мүмкін болып та қалар. Бұл енді ары қарай бұл әннің шығу тегін айтатын болсақ, ал енді Розаны сахнаға бірінші рет алып шыққанда сол жаңағы Сейдолла Байтерек, мына қазақ эстрадасының негізін салушы үлкен композитор сол кісі. Ал ол кісі 1996 жылдары біздің Үрімшіге келген. Сол уақытта кездескенбіз, танысқанбыз. Сол арқылы осы кісінің әндеріне құрмет етіп, осы кісі біздің өлеңімізді ұнатады ау, осыған бір ән жазады ау деген ниетпен, арманмен осы кісіге бірер текст ұсынған. Сосын бұл кісі қайтқаннан кейін соған әсіресе мына Жаңбырдың дейтін өлеңіме жақсы бір ән жазыпты. Өз телефонда сөйлесті менімен. Ой, дамы бауырым, бір жақсан шықты. Алдында менен алғанда айтты ғой. Жаза алмай қалсам, ренжімейсің. Жазып жазсам, хабарлайым деген. Телефон звондады ол уақытта, енді телефонда Қазақстаннан телефон келеді ау деп ойламаймыз. Телефонда жоқ кез ғой. Сосын телефонда шақырып жатыр дедім, телефонда сөйлестім. Ой, бауырым, осындай бір жақсан шықты. Құттықтаймын. Оны енді осы мынау Розаның ән жинағының ішінде көрнекті ән деп есептейміз. Сол ана жаңағы магнитофон таспаға Жаңбырлы түн деген текстпен атпен шығарамыз деді. Өте қуанып кетті, өте тебіренді. Бірақ осы кісінің назарын бөлгеніне, осы кісінің репортерларына кіргеніме өзім бақытты санаймын. Осы көп ағайындарымның, көп таныстарымның алдында сол текстіммен мақтанатын дәрежеден. Әрине, солай болады. Қазақстан композиторларын, жүнгодағы осы қазақ ақындарының ішінен ән мәтінін таңдап алып, әуен шығару тұңғыш рет болып отыр енді. Бұл енді сол жағынан да сен әрине мақтануға сезімге бөленуің болады. Әсіресе мақтанатыным дүние сахнасын мойындатып жүрген ең үлкен әнші орында эстрада жұлдызының. Енді ол кісі жай әндер таңдамайды ғой. Сол кісінің көңілінен шығуы, сол кісінің назарын бөліп осы әнді пейілімен айтуы мен үшін үлкен абырой. Мен үшін үлкен абырой, мақтаныш. Ән альбомының аты да сол сенің өлеңінің тақырыбымен болып отыр ғой. Солай мақтануға болады. Халықтық тұрғысынан айтар болсақ енді, тыңдарман тұрғысынан айтар болсақ, бірі мына әннің өлеңі сөзі, бұл жақсы жазылуы керек дейді. Одан кейін бұл мына музыка, композитор жақсы әуен шығаруы керек дейді. Одан кейін оны орындайтын мықты әншінің қолына тигендегі не сол бір әннің бағы жанып мына халықтың жүрегінен жол табады, тыңдарманның жүрегінен жол табады дейді екен. Жаңбырлы түннің ең халықтың жүрегінен орын алған бір жері қай жер десеңіз, бұның Розаның бағана айттық қой, оның репертуары, оның ән мазмұндарының ішіндегі ең
bir bos kalıp oturgan jağı boldu. Mesela jağmurlu tün. Eki jastıñ mahabattık sezimin keremet beynelegen. Bugün de jağmur jağıp tur mineki. Karama keremet bir romantikalık oymen karasanız da basımızdan ötken jastıñ şağımızda onday köz aldıñızga keltire alat. Mesela jağmurlu tün ekimizde bir şatır. Eki adamda bir şatır bolu degen öte tabiğı kubulus. Bırak olsun enminin jetkizip beru burun bolmagan şarwa. Sonun üçün bulandı mümkün Roza'nın tañdawındagı tağı bir sebep mana enniñ mazmunu öte keremet tıñ taqırıp degen bolat. Jaray. Endi siz olsa engimen aytıp otursuz. Meni maqtap jatsız. Öte kuanıştamın. Arine maqtap. Al endi maqtanuğa tiyistimin dep oylayım. Al endi men кішкентай кезімнен радио тыңдап өстім. Ол кезде телевизия жоқ. Сол уақытта Розаның әндері менің жан жүрегімді жаулап алған. Бірақ ол кезде мен дәл осындай бір текст жазамау, осындай бір туынды шығадау, оны Роза орындайдау мен шықтасам ойымда жоқ. Қазір қарап тұрсақ, концерттік кештерге барып концерт көруден гөрі даяр таспаны алып көруге бейім тұратындар көп. Сіздер бұған қалай қарайсыздар? Енді концерттегі көрген сол әртістің өз дауысын, өз анау бейнесін, өзінің нағыз дауысын нақ сол жерде біз шынайы тыңдай аламыз. Бұны тірі дауыспен тыңдау дейміз ғой. Тірі құлақпен, тірі дауыстан тамақтан шығып отырған дауыс төте бізге сезім береді. Одан алған сезім мүмкін емес, ол пластикадан тыңдап, магнитофоннан тыңдап оны өзің әсер еткізе алмайсың. Сахнада ана адамның мимикасы дейміз, ана психологиялық эмоциялары, бейнелері, оның қимылдары, әрбір сөзге келгенде оның әрбір бейнемен білдіруі, жүріп барып тоқтап қалуынан тартып, ана сүйемелінің көтерілгі төмен түсуілерінің барлығы да осы адамның нағыз жүрегіне барып жететін жағы. Менше бұл жаңа Бағдат ағамызды айтып жатыр. Дұрыс. Мына алдымен мына өнерге деген құрметтің парқы. Жоғарыда айтылғандай, мына беретін әсер оқшамайды әрине. Көні әкеліп, мына таспаларды әкеліп, телевизордан, үйден, телевизордан көруге болады. Бірақ ол бір ана перденің ар жағында отырып көресің. Енді ана концерт кештерге барып, сол ортада отырып көрсең, сен сол ана сахнадағы әртістермен бірге жүргендей сезімде болып, солармен қоян қолтық араласып отырғандай осындай ләззат. Бірі өліп, бірі тірі. Барлығы осы.